Былтыр қарашада Ақжар аудандағы элеваторға қарақшылық шабуыл жасалып, осы қылмысқа қатысты күдіктілердің бірі ұсталды. Талшық астық ЛТД жауапкершілігі шектеулі серіктестігі ғимаратына бетперде киген 4 адам басып кіріп, шолақ мылтыққа ұқсас қарумен қорқытып, 170 миллион теңгені алып кеткен болатын. Олардың бірі жыл басында қолға түссе, қалғандары қашып жүрді. 10 желтоқсанда олардың бірі Елордада ұсталды. Көкшетау қаласының 33 жастағы тұрғыны қазіргі уақытта Нұр-Сұлтан қаласының уақытша ұстау изоляторында отыр. Полицейлер қалған екі сыбайласын іздеуде. Солтүстік Қазақстан облысында жыл басынан 47 қылмыскерге іздеу жарияланды. Бүгінгі күні оның 35-і ұсталды, оның ішінде 3-і қарақшылық шабуыл, 2-і ауыр дене жарақаттарын келтіргені, 1-і тонау, тағы 1-і есірткі қылмысын жағаны үшін жауапқа тартылмақ. ТМД елдерінің құқық қорғау органдары үшін облыс полицейлері 20 қылмыскердің жүрген жерлерін анықтап берді. Қазақстан Республикасының тыс жерден қылмыс жасады деген күдікпен 4 солтүстік қазақстандық анықталды.